Бұйыл қалада үш бүтін оннан бір шақырым жылу құбыры ауыстырылып бір қазандық күрделі жөнделген қалада орталық жылу құбырлары алпыс пайызға ескіріп тұр ал 1690 көп қабатты үйдің 700-ден астамының жертөлесінде жылу желілері жаңартылып немесе қайта жарақтандырылған бұл үйлер жылуға қосылды ал 15 бес үйдің жертөлесіндегі жұмыстар аяқталуға жақын 35 көп қабатты тұрғын үй кей пәтерлерінде жөндеу жұмыстары жүргізілуіне орай жылуды әлі қабылдамаған биыл 70 км Есіз құбырды ә, трансэнергия ә, балансына басқару тәртібімен берілді соның арқасында биыл трансэнергия отыз үйдің ә, жылу құбырларын ә, өзгертті ә, енді алдағы уақытта ол мәселе бойынша ке жаңаы сегізнші март ма, үйлері бар тағы басқа үйлері бар Бұрада ескере кететін бір мәселе ол тарифінде бұл шығындар ешқандай көрсетілмеген трансэнерги тарифінде сондықтан өздерінің ішінен қарастырып кей кей тараптарда кск өз жағсынан көмектестіріп біріншілікпен шешіліпжатыр қазір мүмкін сұрақтарды облыстың коммуналдық инфрақұрылымдық нысандарын қысқа әзірлеу үшін коммуналдық кәсіп орындардың өз қаражатынан және жергілікті бюджеттен 916 миллиард теңге жұмсалған оның бір миллиард теңгесі отын қорын қамтуға бөлінген қатты отын қоры қазір 40 тоннадан астам сұйық отын 6 мың тоннаға жуық облыс бойынша 1,775 нысандар 251 метр жылу желілері жүзде алпыс екі электр желілері үш жүз шақырым метр су қамту желілері және де 28 сегіз газбен қамту желілері жөндеуден өткен одан басқа қыр төрт қазандық жөнделген елді мекендерге көгілдір отын жеткізуге қатысты қазтрансгаз акционерлік қоғамымен меморандум жасалғаны белгілі құжатқа сай 2015-2017 жылдары шамамен 20 миллиард теңгеге 17 жоба жүзеге асуы керек Бұлтыр 6 миллиард теңгеге жоқ қаржыға 4 жоба орындалған ойыл әйтеке аудандығы Камсомол ауылы қосестек ырғызға газ құбыры тартылды биыл ақтөбе мен автоматтандырылған газ тарату орталықтарының құрылысы аяқталды комсомол ауылының ішіне газ жүргізілді алға ауданындағы құдық мұғалжар ауданындағы алтында ауылдарына көгілдір отын барды осы жобалар толық аяқталысымен елді мекендердегі 8 мыңға жуық адам газбен қамтылады ал жыл соңына дейін 12 аудан орталығы толық газдандырылады аудандарда 52 әлеметтік нысанды табиғи газға ауыстыру жоспарлануда ол кезде бюджеттің 400 миллион теңгесі үнемделеді айман калашников тәулік